Жуырда мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2023-2025 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заңға қол қойды. Аталған заң жобасы аясында қаңтардың бірінен бастап күн көріс шегі, ең төменгі зейнетақы, жалақы мен жәрдемақы мөлшерде өзгереді. Бүгінде біздің облыс бойынша зейнетақы және әлеуметтік төлемдерді 141 мыңнан астам адам алып отыр. Оның 101 мыңнан астамы зейнеткерлер. 2023 жылғы 1 қаңтардан бастап, 27 жылға дейін ең төменгі базалық зейнетақы мөлшерін ең төменгі күнкөріс деңгейінің 54%-нан 70%-ға дейін, ең жоғарғысын тиісінше 100%-дан 120%-ға дейін кезең-кезеңмен жеткізу болатын болады. Жұмыстары осы кезеңде базалық зейнетақы мөлшері орта есеппен 51%-ға дейін артатын болады. Бұл ретте базалық зейнетақының орташа мөлшері жыл сайынғы өсуі шамамен 13%-ды құрап, барлық 2 миллион зейнеткерді қамтитын болады. Яғни келесі жылдан бастап, 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап, ең төменгі базалық зейнетақының ставкасы енді 54% емес, 60%-ды құрайтын болады. Сонымен республикалық бюджет туралы заңға сәйкес, 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап, мынандай өзгерістер орын алмақ. Айлық есептік көрсеткіш мөлшері 3450 теңге, ең төменгі зейнетақы 53076 теңге, күнкөріс деңгейі 40567 теңге, базалық зейнетақының ең төменгі мөлшері 24341 теңге. Мемлекеттік базалық зейнетақы төлемдерінің мөлшері 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап, ең төменгі күнкөріс деңгейінің ұлғаюына байланысты және ең төменгі мөлшері 54%-дан 60%-ға дейін ұлғаюына байланысты арттырылатын болады. Мана жоғарыда айтып кеттім. Жоғарыда көрсетілген өзгерістерді ескере отырып, келесі жылы республикалық бюджеттен осы ынтымақты және базалық зейнетақыны төлеуге шамамен 3,3 триллион теңге қарастырылып отыр. Айлық есептік көрсеткіш мөлшерінің ұлғаюына байланысты көппалалы отбасыларға төленетін және арнаулы мемлекеттік жәрдемақылар мөлшері 8,5%-ға артады. Сондай-ақ келер жылдан бастап жаңа босанған аналарға тиісті жәрдемақы бір жыл емес, енді бір жарым жыл бойы төленеді. Дана Сәлімқызы, Ринат Шамшудинов, МТРК.